Ташкент қаласында бокстан кезекті әлем чемпионаты аяқталды. Қазақстан ұлттық құрама командасы ғаламат өнер көрсетіп, 4 алтын, 1 күміс медальді жеңіп алды. Олардың қатарында шымкенттік талантты боксшы 54 келі салмақта жеңімпаз атанған Сабырхан Махмұт бар. Әлем чемпионатына әр елдің ең талантты боксшылары жиналды. Шаршаланға шыққан боксшылар 13 салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтыны анықтады. Бокстан ұлттық құрама командасының бас бапкері Мырзағали Айчан бұл әлем чемпионатына жігіттердің жоғары дайындықпен бастап барды. 48 келі салмақта сынға түскен 19 жасар Санжар Ташкенбай Ташкенттің төрінде топ жарды. Ол ақтық сында грузиялық Сахилді айқын басымдылықпен жеңді. Оның алдында Санжар өзбекстандық боксшыны нокдаунмен жеңген болатын. Қазақтың Ломаченко сатанған жерлесіміз Сабырхан Махмұт шешуші айқаста өзінің жоғары техникасын көрсетіп, қарсыласы Өзбекстан елінің үміті Ойбек Джораевті 2 мәрте нокдаунға түсіріп, бас жүлдені жұлып алды. Ташкенттегі әлемдік бокс додасының жанкүйерлерімізге ақпаратты қолдау көрсету үшін қаламыздан спорт саласындағы журналистер де арнайы барып қайтты. Еліміздің намысын жоғары деңгейде қорғауды мақсат еткен қазақстандық боксшылардың арасында оқ бойы озық команда капитаны Аслан Шымбергенов те бар. Ол бас жүлде үшін жекпе-жекте өзбекстандық Саид Джамшид Джаппаровпен кездесті. Тұла бойы талантқа тұнған Асылбек өзінің намысшыл екендігін көрсетіп қайтты. Шаршаланға айқын басымдылықпен жеңіске жеткен команда капитанын ортадағы рефери жаңылысып, қарсыласының қолы көтерген сәтте өз елінің патриот жеңімпаз екендігін анық дәлелдеді. Өте сауатты жұдырықтасқан жігіттердің қатарында тағы бір отандасымыз 80 келі салмақтағы Нұрбек Оралбай қытайлық қандасымыз Тоқтарбек Таңатбекті де тізе бүктіріп алтын медальге қол жеткізді. Жанкүйерлеріміздің ыстық ықыласына бөленген әлем чемпионатының күміс жүлдегері Дулат Бекболовтың бұл жүлдесі шын мәнінде алтынға бергісіз. Қазақстандық боксшылар расында да қарсыластарынан бір бас жоғары екені сөзсіз. Тактика мен техниканы да қатар игерген. Сонымен әлем чемпионатының ақтық сынына осал боксшы жете алмайтын биылғы бокс додасында Қазақстан ұлттық құрамасының жігіттері әрдайым өз биіктерінде екендіктерін көрсетіп қайтты. Париж Олимпиада ойындарына бір жыл уақыт қалды. Биыл кезекте жазғы Азия ойындарында лицензиялар сарапқа салынатын болады. Қазақстандық боксшыларымызға Азия ойындарында сәттілік тілейміз. Жасурбек Жұматай, Ілияс Жолдас, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.